Достар, видеоның демеушісі Белый Ветер Shop KZ сайты. Бұл сайтта геймерларға керек барлық заттар бар, яғни игровой ноутбук, игровой ПК, игровой наушник, игровой телефон, барлығы бар геймерларға керек. Сондай-ақ бұл сайт арқылы сіздер өздеріңіздің компьютерлеріңізді құрап жинап ала аласыздар, яғни әртүрлі комплектующийлар бар, видеокарта, процессор, барлығы бар. Төмендегі сілтеме арқылы кіріп, осы сайт арқылы өздеріңізге телефон немесе наушник тағы да басқа керекті заттарыңызды алсаңыздар болады. Сілтеме төменде. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Әділ және де Адайс. Ассалаумағалейкум достар. Достар, бүгінгі видеода біздер бір үйдің лутымен деген челленджді орындайтын боламыз. Яғни Адайс екеуміз бір үйге түсіп, бір үйдің лутымен топ бір алуға тырысатын боламыз. Жоқ, нервіміз. Короче, Адайс, кладбищедағы үйге түсеміз. Секір, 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 үлгермей қаласың. Ойбай. Короче, осы кладбищедағы үйдің лутымен топ бір алатын боламыз. Екеуміз бір үйге түсуіміз керек пе? Әлде екі түрлі үй таңдауға ма? Давай сен басқа үйге түс, мен басқа үйге түсемін, мен осы үйге түсемін. Сен басқа үйге түс. Короче, мен дейтін ана үйге түсейін, короче. Давай, давай. Үй бар ма? Фабриканы лутать етіп жібермеймін бе? Фабрика үйге жатпайды ғой. Ой? Фабрика здание сияқты. Ой, нормально, тұруға болады. О, менде не? Инвентарь ұстап алдым, дерзко, дерзко. Дерзко ремонт жасалып тұра бермейсің. Короче, бітті, мен әділ болсын бәрі. Короче, нормально үй жоқ екен бейшара. Мен мына үйге барайын, баяғыда осы үйге сынып едім, осы үйге бір рет. Короче, машина табайын. Давай, давай. Так. Пока менде броня 1, шлем 3. Опа, ближний таптым. Так, менде броня бәрі 0. Оружие жоқ. Короче, жағдай нашар, дым жоқ. Фафа, екі күн кірмедім, еще мынандай шеремші тұрып жатсың. Бұл чисто үйдің ішін лутать еттім, болды, басқа еш жер лутать етпедім. Үш этаж лутать. Мен мен нені түсіріп отырмын, ертең дәлел керек, ойбай, айтпайсың. Ойбай, сенеміз ғой. Ой, комментте бәлем бәрі шығады, алдында жазып кеткен комментке сендер қалай сөйлесіп отырсың, бір үйде тұрасыңдар ма деп. Жымды керек. Саған келатырмын, Адасқа ұшып барамын. Кеш, кеш, менде отряд бар екен. Айырып түсем, оружие тауып. Ана үйге барамын дегенше жартысы қырылып тұрмын адамда. Ана жақтан келген соң қалған жартысын өзім құрайын деп тұрмын. Ой, мен үйге жете алмадым, жолда бір машина шыға қоя қалдым адай. Оба! Артымда адам. Өліп қалма? Жоқ, өлмеймін. Саған қарай жетіп алайын, екеуміз атысып. Дұрыс, ол да дұрыс. Мен енді лутать етейін деп, әлі лутать еткен жоқпын. Лутать етіп, сен Кейптаунда, ана үйді лутать етіп кеткен жоқ па? Қой, ол да бар бірақ. Ана үйге барғанда дым жоқ дейсің ғой. Нормально, бот жүр бір. Мына, ана заводта отряд болды ма? Білмедім, бір дуо жүріп тұр. Мен көріп қашып кеттім, оружием жоқ. Мен даусым жақсы естіліп тұр ма? Дерзкі шығып тұр. Мен даусым көбейтіп қойдым, қазір кеше өзім түсіретін кезде азайтып тастағанмын ғой, жынды. Мықты шығып тұр сенің даусың. Адайс, сен неше үй тонап кеттің? Бір үй тонадың ба точно? Ой, мына жақта адам жүр, просто жынды ма? Броня жоқ менде даже. Менде броня бір. 150 патрон и фамасқа 28 патрон. И то патрон деуге келмейді өзім. Сенің үйіңе барайыншы мен қазір. Менің үйімде не бар саған? XM8 бар патрон. Оппана, оппана, оп. Сенің үйіңе барам дегенше что-то зона келді деп тұрмын. Ойбай, не бас? Бәрі болашақ үшін, семья үшін жүріп қой. Дұрыс, дұрыс. Арам ойланып, сізде жоқ, броня жоқ менде. Кеттік, кеттік, мен үйімді қарап, XM8 алып. Тұтасың мұнда, 2-3 апта күттім, бірден дейді, короче, ГГ деген, өздері бір келіп жасап бере қоямын. Қандай интернет сенде? Мендегі Алтелдің несі тұр ғой, ма? Алло, 111, естіліп тұр ма? Интернет қолға тұр, күте тұр. Я тут, Адайс, ойбу, басып кет, басып кет. Пинг қуып жатыр, ей. Дорога. Мә, менде пинг қуып кетті ғой. Ай, әлі пинг қой, әлі пинг. 400 пинг. Аман бол, халқым. Не деген интернет мынау, не деген? Менде, короче, интернет плотно ғой, плотно. Енді нормально жасап жатыр еді менікі. Менде болып кетті енді. Достар, жалғастырамыз. Короче, бірінші ойында менде пинг болып, плотно өліп қалдық. Енді қазір екінші ойында көретін боламыз қалай болатынын. Дәл манағы үйлерге түсетін боламыз, сосын көре жатармыз қалай болатынын. Адай, сен қай үйге түсесің? Өзің бөлек үйге или бір үйге? Так, жақын жерден, бір жақын жерден алған дұрыс па? Қалған шеттен так. Короче, ал мен секіріп кеттім. Мен беттен үшін Римнамдағы мына бір үйге барайын. Давай, давай. Қасымда адам жоқ. Қасымда отрядке отряд. Көк зонаға кетіп барды. Опа, бізде бір көк зонадағы үйді алу керек пе? Мен алды. Мықты болатын еді. Бір стенка алдым. Броня 3 бар, жаман емес. О, М60 бар. Тағы бір стенка. Жаман емес, жаман емес. Жақсы болды. Жете алмадым сен, қызықтырма. М14 тауып алғансың ғой. Еще андай мен бар, андай салатный бар ғой. Е, глушак бар, если что, глушак керек болса айтасың. О, екінші рюкзак таптым. Мына үйдің луты мықты екен ғой. Черлі осы жаққа әдейі түсетін болып тұр. Жынды емес қой, луты жоқ үйге түсіп. Мына жақта лут деген бар ғой, 4 адамға смело шығады екен. Ой, ой. Мынау тек үйдің іші ғой. Әлі сыртында қанша не бар. Қатын бала шағыммен челлендж жүрсің. Все, мен кеттім саған қарай жақын. Короче, менде лут өте жақсы. Тұра тұрмын. Лут жақсы, болды ғой, жақсы болса. Топ бір алсақ. Екінің бронясы, короче. Мә, мен стена берейін саған, менде 5 стенка бар ғой. Сен бөлек тұрып жатқан? Мен ғой, мен ғой, айымдама, айымдама. Все, мә. О, аптечка. Аптечка лақтырып тастапсың. Ойбай, ойбай, ойбай. Сен әңгімең бар ма не? Достар, в общем, аптечка лақтырамын. Аптечканың кешірім сұрап жүрмін тағы. Бұлар да бір қасық. Қашып кеткен бе анау? Жаман қашады екен. Қашып бара жатыр, қашып бара жатыр, көрдім, көрдім. Бала өсті. Сен қойып тастайды ғой. Суда біреу тұр анда. Хорош. Жаман задыр өтеді. Ол жақта бір килосы мақтайды екен, біз қасқа 4 адам өлтірсе де мақтамайды. Ата, ол жақта орыс школьниктер көп екен, ебі, басын жа. Ол жақта айтпақшы не екен, ойындар дейтін андай екен. Қандай? Бір жақсысы бар емес пе, типа, тимейтінді өлтіріп алады екен. Қайсысын? Фрифайрға да қосатын зат екен. Типа, тимейтінді өлтіріп кетуге болады да, ММ ойнап жатқанда да. Бір жаман 2 рет өлтірсең, шығарып жүреді екен, сөйтіп бір. Опасно екен ғой, мысалы, алдында тұрып нечаянно басын атып кетіп, 2 рет құлап. Нечаянно, мен әдейі аттым, адам рет кеше пышақтай өлтірдім біреусін. Прикинь, 2 рет өлтіріп шығарып жүреді деді ғой. 30 минут ойнай алмайтын болып тастады ма бірден. 30 минут не еще, біреуден әйтеуір өшіңді аласың. Ема, қолым үйренбей жатыр неге? Енді 2 күн деген көп уақыт қой. Деп айта салайын, өліп қалсам айтады. Шөкпеймін ба, кім біліп жатыр. Бір жақсы, мұнда лутты ойламайсың да. Қандай лут бар, сонымен ойнай бересің. Ол да дұрыс жоқ. Көп андай не істемейді да, мазаламайды да лутқа. Опа, опа, опа. Қайсысы тұр? Білмеймін, сен арт жағынан тұр. Онда атысып жатыр олар, атысып жатыр, стенка қойған, ана. Отыр. Ойбай, мен мына не алып қойдым. Дамайын, дамайын. Еріне бар ол. Мына жерде, мына жерде алдымызда тура. Азыбек атқан атып, Оң жағымызда да адам бар еще. Мә, сен керек болса. Короче, мына жақта дуо. Оң жағымызда дуо. Бекер келді ғой, мына жерге бар ғой. Арам өлетін болды, мен қолымнан. Короче, кетіп қалсайын мен барам. 70 берді маған. Ой, хорош, хорош. Зонаға кіре берейік те, кәдімгі қазып кетті. Саған қарай кеттім. Менің шлемім жоқ. Басым өтіп тастаған ғой. Жоқ, мен что-то управление қылып кеттім ғой, ё-моё. Ұлтат етпе, ұлтат етпе. Ойбай, ойбай, ойбай. Мына сақ бол, сақ бол, үстінде адам бар. Сақ бол емес, өлтіріп тұр. Ой, мынаның ішінде адам, үйдің ішінде адам бар сияқты. Ой, адам бар ма не? Мен бірден атып кеттім, мына жерден не атып кеттім. Адам жоқ мұнда. Ешкім жоқ, ешкім жоқ. Бұл да бір қазыбек. Жақында, жақында. Қазыбек давить етіп сен атасы. Құтқарарсың, может. Е, чек етіп А тұрмын. сен келген біреу давить ет. Иә, иә, Ой, чек, ой, чек, ой. Чек. Атып подвод қой, бірдеңелер алып қойып отыр ғой. Не көрсеңші? Ремко көрсең. Ремко көрсең, маған айт де, мақұл. Все, все, все. 39 көрдім басынан. Ей, өліп қалды ғой жаным. Мына жерде, опа, артымда адам. Мен что-то управляемый бір түрлі. Балдарым қоймайды. Неше келсін де? 2. Ой, бұл. Саған как хил қалдырайын ба? А, адам күтіп тұр, бармасай. 66 жүр маған қағаз. Аха, о, хорош. О, қашты. Ар жаққа сен қойып қашып барады екен. Хайлайт қылып қойып алған адам. А бөле граната лақтырады емес пе? Қай жерде тұр? А, екінші этажда тұр. Қазір. Мен басып. Ой, бұл да бір жын екен. Все, алмай ақ, лутын алмай ақ қой. Жүр, дұрыс. Мына жақ, мына жақ. Оп, ана. А, адам емес. Короче, енді менде 3 килл, сен неше килл? Менде 5 килл. 5 килл. О, жаман емес, жаман емес. Киллдар бар былай. Бізге енді топ 1 керек. Өте жақсы көрсеткіш. Иә. О, о, о. Опа, біреу минус. О, паник. Адам ренжіме кемдірлап кеттім. Бомба, бомба, братан. Бұл да қазір екен. Ойбай, ойбай, Е, ол ойбай. төсті, ол төсті, ол төсті. Ема, 15 патрон қалды неге? МП-40-қа. Адам келді, адам келді. Где? А, төбеде, төбеде, төбеде. Келеді. Дедіңіз, адам келді. А, дұрыс екен. Екінші этажда, короче. А, сөйтіп басын жарым сен көрдің. Астында тағы бір адам тұр. Чек, чек, тұрсың. Көтерілмей қаласың ба? О, хорош, хорош, көрдім, көрдім. Бұл да қазыбегін күтіп тұр ғой мен. Е, сен қойып алған, үйдің ішіне жындым аны. 54-тен екі рет берді, короче. Ей, досы келді, қазыбек дәу жетті. Ой, молодец. Опа. Короче, менде 5 патрон қалды МП-40-қа. О, мына сұрамайсың ба? Мен беремін уже. О, беш, беш, қа сен бер. Аптечканы жібер. Соңғы патрон. Нормально. Мә, мынау, мынау. Терезесін стенамен жауып тастаған ғой. Менде, короче, тек қана не қалды. Противогаз қалды, болды. Мә, патрон бітті деп айдап жүрмін. Мә, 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 патрон керек па? Менде бар. Енді не, аптечка ше? Аптечка жоқ сол. Противогаз. Газ, паз, бәрі. А, мә, мә, газ. Бір штук па не сонда? Екі түсінде бір штук. Ой, қарап. Енді бізге жестко аккурат ойнау керек. Өте аккуратно ойнау керек. Достар, О, егер сіздер зона бұндай бізге. жағдайға тап болсаңыздар, лутать ете беріңіздер. Нормально. Бірінші рет сотқа дейін болды. А, аттым, міне, мына жерде тұр. Бұл қай жерде? Заборда тұр, алдымызда, тура алдымызда. Көріп тұрған жоқпын. Бұл көрмейсің ғой забордың артында. Ма, патрон. Адам жоқ па жерде? Луттар ғой ма? Е, қай жерде? А, забордың А, артында. Видел, видел. Да, уайымдама. Мен тұрғанда уайымдама. Бұлар да қазба екен. Біреуіне 74-тен үш рет та бердім, короче. Біреу минус, екіншісін қалдырайын ба саған? Все, хорош. Классик болып шықса. Ой, қой, классик емес, рейтинг қой. Рейтинг, рейтинг. Плюс 50, о, 700, жестко, жестко. Достар, сіздермен бірге болған мен, Әділ және де Адайс. Давайте. Сау болыңыздар, достар, келесі видеода кездескенше.